Шымкент қаласында Ыбырай Алтынсарин атындағы номері 65-ші мектеп гимназиясының оқушыларына бұзақылық көрсетіп, соқ қару мен пышақ пайдаланған азаматтарға жаза тағайындалды. Айыпталушылар кәмелет жасқа толмағандар. Қылмыстық оқиға 2019 жылдың 9 қыркүйегінде Жәнібеков көшесінің бойында орналасқан көп қабатты үйлердің артында орын алған. Жасөспірімдер арасындағы қылмыстың орын алуына өзара түсініспеушілік себеп болған. Мектеп оқушылары мен мектепте оқымайтын сырт балалары кекілжінге келіп, қаруды заңсыз тасымалдаған. Онымен қоса пышақ пайдаланып, бұзақылық әрекеттері арқылы ортадағы мәселелерді шешпек болған. Мұның соңы үлкен дауға ұласып, нөмірі 65-ші мектеп гимназиясының оқушыларына қысым жасалған. Абырой болғанда жәбірленушілердің денсаулықтарына ауыр зиян келмеген. Бүгінгі мынау ашық көшпелі сот отырысы, мына Еңбек аудандық прокуратурасы мен ювеналдық соттың ұйымдастыруымен қала прокуроры, қала әкімінің және қалалық полиция департаментінің бірлесіп бекіткен іс-шараларының аясында жүргізіліп отыр. Бұның басты мақсаты мынау кәмелетке толмағандар оқушылардың арасындағы қылмыстың алдын алу болып табылады. Қазіргі таңда мынау ашық сот отырысы өткізілуде. Мына жерде 200-ге жуық 65-ші мектеп, 38 және 46-ші мектептің жоғарғы сынып оқушылары, 10-ші яғни 11-ші сынып оқушылары келіп қатысты. Бұны профилактика ретінде және қылмыстың алдын алу мақсатында жасалып жатқан іс-шаралардың бірі деп айтамын. Айыпталушы тарапқа сот үкім шығарды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің баптарына сәйкес Бағдаулет Жанимановқа бас бостандығын шектеу жазасы тағайындалса, Бегайдар Алдабергенов пен Ерасыл Тоқтасынға шартты түрде жаза тағайындалып, сонымен қатар тәрбиелеу әсері бар шаралар қолданылады. Сот айыпталушылардың жазасының түрі мен көлемін анықтай отырып, бұрын-соңды сотты болмағандарын, өз кінәлерін толықтай мойындағандарын, оның үстіне кәмелет жасқа толмағандарын ескеріп, осындай үкім шығарды. Жаниманов 293 бабы 3-ші бөлігі 2 тармағымен 1 жылға бас бостандығына шектеу жазасы тағайындалды. Алдабергенов Бегайдар, ол 287 Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 287 бабы 4-ші бөлігімен және 293 бабы 3-ші бөлігі 2 тармағымен айыпталып, жаңа көзделген қылмыстық құқықбұзушы жасаған үшін кінәлі деп танылып, осы бойынша 3 жылға бас бостандығынан айыру жаза тағайындалып, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 63 бабы 3-ші бөлігінің негізінде тағайындалған жазаны шартты деп санап, 1 жыл мерзімге пробация бақылау белгіленген. 3-ші Тоқтасынға қатысты, Тоқтасын Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 287 бабы 4-ші бөлігімен қылмыстық жасады деп кінәлі деп танылды. Осы бойынша 3 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалып, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 63-ші бабы 3-ші бөлігі негізінде тағайындалған жазаны шартты деп санап, 1 жыл мерзімге пробация бақылау белгіленген болатын. 3 сотталған бала өз кінәлерін толық мойындады, істеген істеріне өкінді, жәбірленушілерден кешірім сұрады. Соның бәрін ескеріп, бас бостандығынан айырған жоқ құсы балалар. Ең бастысы, бұл кәмелет толмағандар балалар болғандықтан бас бостандығынан айырған жоқпыз. Шектеумен шартты түрде жаза тағайындалды. 1 жыл уақыты пробация бақылау белгіленді. Ол 1 жылдың ішінде балалар жаңа өздерін мінез құлқыларын дұрыстап, түз жолға түстік деп дәлелдеу керек. Мектеп директорына да жаңа осы аудандағы полиция қызметкерлері уақытылы сол конфликтті көрмей, ол ары қарай осындай жағдайға шығып кетті. Сол уақытылы көрген кезде көңілдерін бөлсе, сол жағдайға балалардың арасында қандай жанжал туып жатқанын сондай сол жерден осы конфликт тоқтаушы еді. Аталған жағдайға байланысты істі сотта қарау барысында анықталған заң бұзушылықтарға байланысты Шымкент қалалық полиция департаментінің атына және қалалық білім басқармасы басшысының атына жеке қаулы шығарылды. Мектеп оқушыларының тәртібі күшейтіліп, заңсыз әрекеттердің алдын алу жұмыстары жасалатын болады. Мектептен тыс уақыттарда да шәкірттердің тәртіптері қатаң қадағалауда болып, жауапты орындар осы мәселе бойынша жұмыс істейтін болады. Жанар Әуез, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.